Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры ұялы қосымшасына қош келдіңіз. Бұл бейне жазбада біз жинақтарыңызды бақылау және зейнетақы қызметтерін смартфоннан алу қаншалықты оңай және ыңғайлы екенін көрсетеміз. Бастау үшін App Store, Google Play немесе App Gallery'ден Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры қосымшасын орнатыңыз. Орнатқаннан кейін қалаған тілді таңдап, жүйеге кіріңіз. Авторланудың екі тәсілі бар: ЖСН немесе құпия сөз арқылы, екіншісі eGov Mobile арқылы. eGov Mobile арқылы кіру үшін ЖСН енгізіңіз. Содан кейін ұялы ЭЦҚ көмегімен кіруге қол қойыңыз. Кейіннен Touch ID және Face ID көмегімен жылдам кіруді орнатып алсаңыз болады. Екінші тәсілмен кіру үшін ЖСН мен құпия сөзді енгізіңіз. Егер сіз әлі тіркелмеген болсаңыз, тіркеу түймесін басып, ЖСН тегіңіз бен есіміңізді, телефон нөміріңізді, содан кейін SMS кодты енгізіңіз. Әрі қарай биометриялық сәйкестендіруден өтіп, сенімді құпия сөз ойлап табыңыз. Тіркеуден өткеннен кейін жылдам қол жеткізу үшін төрт таңбалы кодты орнатуға болады. Жеке кабинетте сіз бірден зейнетақы жинақтарыңыздың жалпы сомасын, ең төменгі жеткіліктік шегін, тұрғын үй мен емделуге пайдалануға болатын соманы және жеке инвестициялық компанияларға сенімгерлікпен басқаруға беруге рұқсат етілетін қаржы көлемін көре аласыз. Қосымшада сіз Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры ұсынатын зейнетақы қызметтерін пайдалана аласыз. Қолжетімді қызметтер тізімі үнемі жаңартылып, кеңейтіліп отырады. Басты беттен сіз өзекті жаңалықтарды оқи аласыз, танымал қызметтер туралы ақпарат алып, зейнетақы активтері бойынша жаңа статистиканы көре аласыз. Сондай ақ мұнда қор бөлімшелерінің бүкіл Қазақстан бойынша байланыс нөмірлері мен мекен жайлары қолжетімді. Хабарламалар бөлімінде сіз алған қызметтердің бүкіл тарихы көрсетіледі. Баптау бөлімінде жылдам кіру мүмкіндіктерін қосуға немесе өшіруге, хабарландыруларды басқаруға, қолданатын тіл мен құпия сөзді өзгертуге болады. Назар аударғандарыңыз үшін рахмет.